Түркістан қаласының ветеринария бөлімі мемлекеттік мекемесінде бар жоғы 9 қызметкер жұмыс істейді. Ал бөлім басшылары мен меңгерушілер саны 3. Жалпы Түркістан ветеринарлық мемлекеттік қызмет бойынша ауыл өкірігін қосқанда 130 адам жұмыс атқарады. Ал алдағы уақытта тағы біраз мемлекеттік қызметкерлер өтініш жазып тіркеуде тұр. Жалпылап айтқанда аталмыш мекемеге қызметкерлер керек-ақ, себебі мұнда атқарылатын жұмыс өте ауқымды. Түркістан қаласының ветеринария бөлімі өзіне жүктелген міндеттер мен функцияларын ветеринария заңдылықтарына негізге алып біз орындаймыз. Онда адам мен жануарларға ортақ жұқпалы ауруларға қарсы алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Оның ішінде жаңағы аса жұқпалы аурулар, олар жаңағы қаңғыбас, ит мысықтардан жұғатын аурулар. Олар жаңағы мынау өздеріңіз білесіздер, құтырып ауруы, аса қауіпті жұқпалы ауруы, одан қалса мынау жәндегі эхинококоз аурулары. Енді құтырып ауруына келсек, біз жаңағы құтырып ауруына қарсы жаңағы қаңғыбас ит мысықтарды ең бірінші аулау жұмыстарын атқарамыз, аулап жою жұмыстарын. Бүгінгі таңда бізде мекемеде 2 бригада жұмыс атқарады. Ол бригадалардың әр бригада 2 адамға жұмыс жасайды. Бірі жәндегі жүргізуші болса, екіншісі аулаушы. 2014 жылдан бастап біздің жәндегі ветеринария заңдылықтарына өзгерістер енген. Ветеринария бөлімінде бүгінгі таңда 9 қызметкер жұмыс істейді. Оның менімен қосқанда 3-3-і мемлекет қызметкері, қалған қызметкер келісімшартта. Тағы да ветеринария бөлімінің басшылығындағы Түркістан ветеринарлық қызмет мемлекеттік мекемесі бар. Ол мекемеде 130 адам жұмыс істейді. Ауылдық округ қаланың қосында. Бұл мекеме ба ветеринария саласына қатысты жәндегі эпизодиялық іс-шаралар, жаңағы аса жұқпалы ауруларға қарсы жұмыстар атқарамыз, инзотиялық аурулар және кине қарсы, абротикқа кине қарсы жұмыстар атқарамыз, тағы да ит аулап жою жұмыстарын атқарамыз, бірдейлендіру, ауыл шаруашылық жануарларын сырға саламыз, оны дереккор базасына енгізіп, оның қаражатын мемлекетке қайтару жұмыстарына айналысамыз. Құлмағанбет Сарманов 3 баланың әкесі, ол ветеринария саласында жұмыс істегенде биыл 20 жылдың жүзі толды. Оның мұндағы басты міндеті тапсырылған жұмысты ұйымдастырып, күнделікті істейтін шаруасына жоспар құрып қарқынды қимылдау. Біздің міндетіміз мына ветеринария саласында мына бірдейлендіру жұмыстарын қадағалап, ұйымдастыру және де мына иттерді жаңа мысалы халықтан алдын алу, жаңағы тістеуіне жөнінде алдын алу ұйымдастыру және мына әсіресе мына бүрсүлез ауруларының алдын алу жұмыстарын жаңа халыққа жаңа жұқпау үшін жаңа солардың жаңа жұмыстарын ұйымдастырып күнделікті атқарамыз жұмыстарды. Және де мынау осы жердегі жаңағы инзотия кинеге қарсы жұмыстарды да ұйымдастырып солардың атқарған жұмыстарын қадағалап күнделікті жұмыстарын атқарып жұмысты істеп отырамыз. Жыл сайын көрсеткіш қазіргі таңда 8000-дай жоба ит атылды. Әлі де жылдың аяғына шейін құдай қаласа бұдан да не қаңғыбас бұралқы иттерді атамыз деген жоспарымыз да бар. Халықтың жағдайын ойлау әр мемлекеттік мекеменің құзырында. Дегенмен көшенің қаңғыбас иттерін аулап ауыр міндетті арқалап жүрген осындай мекеме бүгінде өз жұмыстарының нәтижесін көрсетуде. Иә, бұл осы уақытқа дейінгі жетістік, ал болашақта бұл мекеме біраз белестерді бағындырады деген ойдамыз. Ал олардың атқарған ісіне жетістік тілей отырып, тамыз айының бел ордасындағы бүкіл әлемдік қаңғыбас иттерден қорғану күнімен құттықтаймыз. Жазира Абдықасымқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.